армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтары студияда Эльмира Сыдуақасова. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Қыстың қамын жаз ойла, Есіл аудандағы агроқұрылым шабындық жұмыстарын аяқтап қалды. Әзірленген шөптің көлемі 10 мың центнерге жақын. Қолының қыспасы бар Петропавлды қармаққа түсті. Облыс орталығында 4 миллион теңгеден астам ақша ұрлаған ер адам ұсталды. Жанат Жақияновтың жолын жалғамақ. Жергілікті былғары қолғап шебері Евгений Павлов жексенбі күні кәсіби рингтегі алғашқы жекпе-жегін өткізбек. Есіл ауданының шаруалары шіліңгір шілденің басында шабындыққа шалғы салды. Бүгінде мұндағы агрофирма Есильская серіктестігі қауырт маусымдағы істі аяқтап қалған. Шапқандары мал сүйсініп жейтін жоңышқа, арпа бас, бетеге. Бұл азықтың бір бөлігі агроқұрылымдағы фермаға жеткізілсе, қалғаны Чириковка селосының тұрғындарына биыл қоныстанушы ағайынға сатылмақ. Бағасы қол жетімді. Тақырыпты ауылдың алқабын аралап, ауасын жұтып қайтқан әріптесім Дана Сәлімқызы сабақтасын. Ешкі алтылар шамасы бұл уақытта Есіл ауданындағы агрофирма Есильская серіктестігіне тесіл алқапта техника жүйткіп жүр. Мамандар шабылған шөпті Беларусь тракторына тіркелген агрегатпен бумалауда. Бір техниканың рөлінде Александр Грисюк. Жас механизатор тізгіндеген темір тұлпарына жоғары баға берді. Ол ескі көліктерге қарағанда шаруаны тез әрі сапалы атқарады екен. Два года работаю, и меня все устраивает, все нравится. Серіктестікте еңбек етіп жүргеніме 2 жылдай болып қалды. Жұмысым өзіме ұнайды. Техника жаңа, мүлде істен шықпай. Мұның нәтижесінде үздіксіз жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Оның үстіне басшылар да әрдайым қолдау көрсетеді. Ай сайын алатын жалақымыз да жақсы. Алқапта Александрдан бөлек тағы бірнеше адам еңбек етуде. Олар бір күнде кем дегенде 150 орам азық әзірлейді екен. Биыл шығымдылық жақсы, көктемнің соңы мен жаздың басында жауған жаңбыр өнімнің өсуіне септігін тигізді. Осының арқасында мамандар жалпы аумағы 300 гектарды құрайтын алқапта 10 мың центнер шөп дайындауды жоспарлап отыр. Ал өткен жылдары көрсеткіш 7-8 мың центнерден аспапты. Техника жайына тағы бір тоқталайық. Серіктестіктегі көліктердің 60% заманауи. Олар Беларусь елінен жеткізіліпті. Беларусьтен әкелді, жеті емті жақалынды. Ал ескі техника көбіне біз сенокосқа сол боранаға, грабляға, шөп тасуға пайдаланамыз. Шөп качествасы өте жақсы, жауынға тиіп жауын болған жоқ, бөбермен шабылып, бөбермен жиналды. Серіктестік мамандары маңызды шаруаны аяқтады деп айтуға болады. Бүгінде жоспарланған 10 мың центнер өнімнің 90%-дан астам әзірленіпті. Азықтың 3-тен 1 бөлігі Чириковка селосының тұрғындары мен агроқұрылым жұмысшыларына сатылады. Бір бумада 4 центнер шөп бар, ал 1 центнер өнімнің құны 900 теңге. Ауылдың ішінде өзің жұмысшыларға сосын ауылда басқа да тұрғындар болса шөптер біткен, шеттен қазір көшіп келіп жатқандар бар мынау. Оңтүстік жақтан келіп атқан кісілер бар, солар көмек сұрайды, соларға кішкене арзан бағамен беріп көмектесіп атады орта. Бір түйелешке біз 9 түйектен саламыз, 9 түйектен 1 түйек 4 центнерден 40 центнер шығады, 40 центнерден 900 теңгеден 30 мыңайында болады. Ауылда жеке крестьянер сатса, олар қымбат сатады бізге қарағанда. Біздікі 900 теңге бір сеннер шөп сатып отырмыз. Ал шөптің басым бөлігі қауырт маусымда агроқұрылымдағы малға берілмек. Бүгінде мұнда 300-ге жуық қазақы ақбас бар екен. Мақсат зеңгі баба төлдерінің санын арттыру. Биыл малдың саны көбеюіне байланысты, былтыр біз 2000 мал қыстатсақ, 200 мал қыстатсақ, биыл 300 қара мал қыстатпақшымыз. Сол үшін шөпті төр былтырадан 2000 сеннен артық дайындаймақшымыз. Биыл және тағы бір баз ремонттап жатырмыз деп, 100 малды сол әден үшінші базға қоймақшымыз бойдақ малдарды. Мал өзіміз көбейтіп жатырмыз, қазақтың ақбас малдары тұқымы нөгі жылда басқа хозяйстволардан бұқа сатып аламыз. Айта кетейік, Есіл ауданындағы агрофирма Есильская серіктестігі мал шаруашылығымен қоса өсімдік шаруашылығымен де айналысады. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қа
қашқан мен құқық қорғаушылардан құтыла алмады. Облыс орталығында 4 миллион теңгеден астам ақша ұрлап, ізін суытпақ болған ұры ұсталды. Оны қырағы әрі желаяқ полицейлер алыс қазатпай қолға түсірді. Қазір бөтеннің мүлкін жымқырған жан тергеу изоляторында. Кінәсі толық дәлелденсе 10 жылға дейін темір торға тоғытылады. Сюжетке назар аударайық. Бұл оқыға шілденің 22-сі күні таңғы сағат 10-дар шамасында болған. Корона сауда үйінің маңында ұры нәзік жанының қолынан пакетті жылып алып, үйлердің арасымен қаша жөнеліпті. Мұны полицейлер байқап қалған, олар бірден құқық бұзушының соңына түсіпті. Инспектор Асқар Татанов жаяу әріптесі көлікпен қуған екен. Сіз сағат 10 кезінде Хименко көшесімен патруль жасап өтіп бара жатқанбыз. Бір әйелдің даусын естідік, көмек сұрап жатқан, ақшамды алып кетті деп. Мен қарасақ, апорт жақта бір жігіт қашып барады, қолында пакеті бар. Соны тез арада тоқтап, сол жаяу артынан қуып, әлгі жігітті. Жарты кварталдай артынан қуыдық, соны қуып жетіп, ұстап, соны қайта алып келдік. Соны опергруппан шақырып, опергруппаға тапсырдық. Пакеттің ішінде ақша болған екен, 4 миллионнан артық. Ұры қашып бара жатқанда полицейлерді байқап, қолдағы ақша толы пакетті лақтырып жіберіпті. Алайда ақша түгел, барлығы есіне қайтарылды. Болел с похмелья и проходила девушка, у нее, короче, с пакета вывалились деньги. Она сам, вот просто, не знаю, прямо на моих глазах выпали деньги пачками. И, короче, в этот момент у меня просто что-то разум маленько затуманило. Я схватил этот пакет потом у нее и побежал. Қазір тонау фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 191-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Ұсталған петропавлдық 34 жаста. Ол бұрын бірнеше рет сотталыпты. Осы жолы кінәсі тағы дәлелденсе 10 жылға дейін темір торға тоғытылады. Дана Сәлімізді Байболат Бектеморалы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Полицейлер жоғалып кеткен 6 жасар баланы тапты. Оқиға шілденің 21-і Жуков көшесі бойында орналасқан көп қабатты үйлердің маңында орын алған. Әжесі мен тәтесіне қонаққа келген балғын үйдің алдындағы алаңқайға ойын ойнауға кеткен екен. Бірақ қайта оралмаған. Алаңдаған туған туыстары баспананы айналып іздеуге кірісіпті. Табалмағандықтан тәртіп сақшыларына хабар берген. Полиция қызметкерлері бірден іске кірісіп, кішкентай солтүстік қазақстандықты Ситимол сауда ойын сауық орталығы жаннан тауып алған. Анықталғандай балақай үйге барар жолды ұмытып, адасып кетіпті. Балғын дін аман туыстарының қолына тапсырылды. Жыл басынан бері бейне камералармен жарақталған машиналардың көмегімен полицейлер мыңнан аса құқық бұзушылықтың бетін ашқан. Сондықтан бұл патрульдік автокөліктерді мини-соу деп атайды. Облыс орталығында мұндай 14 темір тұлпар бар. Әрбіреуіне 4 бірдей видеокамера орнатылған. Яғни олар 360 градусты толық қамти алады. Қажет болғанда тәртіп сақшылары бейне камераларды өздері басқара алады. Заман игілігінің арқасында полицейлер көлікті мас күйде басқарудың 144, жолдың қарама-қарсы бетіне шығып кетудің 39 жағдайын тіркепті. Тағы бейне жазбалар арқылы жол көлік оқиғасына қатысы жоқ 300-ден аса әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Сертификатсыз ет сатуға мүмкіндік берген, тексеріссіз гүлдерді шекарадан өткізген. Бұл фитосанитария мен ветеринария салаларындағы парақорлық фактілері. Заң бұзушылықтардың орын алуына мемлекеттік қызметтің бетпе-бет жүзеге асырылатыны себеп болып отыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінің сөзінше, қос салада шешілуі тиіс проблемалар аз емес. Ол туралы келесі бейнематериалда. Шекарадан өтетін карантиндік өнімдер мұқият тексеріледі. Мұндай тауарларға құрамында зиянкестер болуы мүмкін көкөніс, жеміс-жидек пен өсімдіктер жатады. Жеткізілген жүктің фитосанитарлық жағдайын бағамдау мемлекеттік инспекторларға сеніп тапсырылған. Мамандар тексерісті екі жолмен жүргізе алады. Біріншісі өнімдерді визуалды түрде шолып шығып бағасын беру. Бұл бірнеше минуттық іс. Ал екіншісі тауардан сынама алып зертханаға жіберу. Бар гәп осында. Инспектор қаласа бақылаудың бірінші, қаламаса екінші түрін таңдайды, яғни парақорлыққа жол ашық. 2016 жылдың шілдесінде зертхана меңгерушісі, қалалық аймақтық инспекцияның басшысы мен мемлекеттік инспектордың пара алғаны белгілі болды. Олар гүлмен айналысатын серіктестік директорының тауарын қағаз жүзінде ғана тексеріпті. Яғни карантиндік өнімнің бүлінгеніне көз жұма қарап тиісті бақылау жүргізбеген. Ал бизнесмен заң бұзушылыққа амалсыздан барған.
Неге дейсіз бе? Себебі гүлдерден сынама алынса, ол зертханада 30 күнге дейін тексерілуі мүмкін. Бір ай бойы рұқсат қағазын тосып отырғанда өсімдіктердің барлығы хош иістен айырылып қурап қалар еді. Сондықтан ең оңай шешім пара беру. Заң бұзушылыққа қалайша жол бермеуге болады. Бір айта кетерлік жайт, адамның қатысуынсыз тексеріс жүргізілмейді. Сол себепті бейне камераларды іске қосу керек. Жалпы ағымдағы жылдың 5 айында карантиндік тауарды тиісті сертификатсыз тасымалдағаны үшін 10 адам жауапқа тартылды. Ал енді ветеринарлық бақылауға тоқталсақ. Ветеринарлық инспекция 3 түрлі мемлекеттік қызмет көрсетеді. Оның екеуі жүк пен көліктің ветеринарлық санитарлық жағдайын тексерумен байланысты. Яғни қос тарап бетпе-бет кездеседі. Бұл парақорлық фактісінің орын алу мүмкіндігін арттырады. Ветеринарлық инспекция мен мемлекеттік қызметтің тағы біреуі көрсетіледі, бірақ ол реестрге енгізілмеген. Парақорлыққа жол беретін бұл фактілерді зерттей бастағанда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері ветеринария саласындағы заң бұзушылықты да анықтапты. Петропавл қалалық аймақтық инспекциясының ветеринарлық санитарлық инспекторына қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Азамат кәсіпкерлердің ет өнімдерін базарларға тиісті құжатсыз өткізген екен. Бұл қызмет үшін бизнесмендерден жүйелі түрде 3-10 мың теңге аралығында пара алып отырған. Сыйақы берген 3 іскер жан анықталып, жауапкершілікке тартылмақ. Тағы мемлекеттік сатып алулардың бірыңғай терезесі сайтына да мониторинг жүргізіліпті. Анықталғандай тұрмыстық заттар, канцелярия, бензиннің бағасы 3-5 теңге маңайында көтерілген екен. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері әрбір факті бойынша сатып алулар жоспарына өзгеріс енгізу туралы хат жазып жіберген. Салада шешілуі тиіс проблемалар аз емес, тексеріс барысында анықталған олқылықтарды жою жөнінде мамандар 17 ұсыныс әзірлеп тиісті органдарға жолдапты. Эльмира Сыдуақасова, муниципалдық телеарна. Карантин басталғалы өңірдегі әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары жаңа форматта жұмыс істеп жатыр. Қазір мекемелерде зарарсыздандыру жұмыстары күшейтілген, жаңа бөлмелер пайда болған. Ол жерде адамдарда респираторлық симптомдар немесе дене қызуының жоғарылауы байқалса, көмек көрсетіледі. Бұл жайлы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында өткен онлайн брифинг барысында айтылды. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысында 8 әлеуметтік қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Оларда 1600-ден астам азамат тұрады екен. Барлығы арнаулы әлеуметтік қызметтер кешенін алады. Бүгінгі күнгі жағдай бойынша облыстың әлеуметтік мекемелерінде 1637 адам тұрады. Олардың ішінде 141 бірінші топ мүгедегі, 1212-сі екінші топ мүгедегі, 44-ті мүгедек бала санатындағы қызмет алушылар және 240 қарт кісілер болып табылады. Енді жұмысшылар туралы баяндайық. Қазір әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарында 1170 маман еңбек етеді. Мекемелер карантин басталғалы жабық режимде жұмыс істеп жатыр. Санитарлық талаптардың барлығы сақталады. Тіпті қызметкерлер үйлеріне бармай осында тұрады екен. Установлен карантин. Ограничены перемещения и посещения получателей услуг. Карантин басталғалы мекемелерде бірқатар шектеу шаралары қолға алынды. Қазір қызмет алушылар ешқайда ауыс алмайды. Олармен кездесуге де тыйым салынды. Зарарсыздандыру жұмыстары күшейтілді, гигиеналық талаптарды сақтау тәртібі енгізілді. Оқшаулау бөлмелерде пайда болды. Қызмет алушыларда респираторлық симптомдар немесе дене қызуының жоғарылауы байқалса, бірден сол жерге жеткізіліп көмек көрсетіледі. Сондай-ақ мекемелер бір реттік бетперделер мен қолғаптар мен антисептиктермен қамтамасыз етілген, дәрі-дәрмек қоры да жеткілікті. Бұдан бөлек қызмет алушылардың иммунитетін арттыру үшін сауықтыру шаралары ұйымдастырылып тұрады. Олар күнделікті дәрумен қабылдайды, таза ауада таңертеңгі жаттығуға, спорттық ойындарға қатысады және жаяу серуендейді. Дана Сәлімқызы, муниципалдық телеарна. Петропавлда тұрғын үйлерді жылыту маусымына әзірлеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінге дейін тиісті шаруа 300-ге жоқ баспанада атқарылыпты. Алайда әлі 800-ден астам ғимаратта іс басталмаған құбырлар тамыз айының соңына дейін жуып шайылуы қажет. Міндет орындалмаса, нысандарға жылу уақытынан кеш берілетін болады. Тақырып тәріптесі Маржан Қасымбек сабақтасын. Шухов көшесі бойында орналасқан 36 үйде 70-тен астам отбасы тұрады. Тұрғындарды бір мәселе мазалайды. Ол әбден шіріп тозығы жеткен құбырлар. Ескірген желілер қыста пәтерлерді жөнді жылытпайды екен. Выявлено много недостатков.
Осы кооперативтің түрайымы болып тағайындалғаныма 8 айдай уақыт болды. Жұмысқа кіріскен кезде ауарай салқын еді. Содан бері тұрғындардан үйіміз жылынбайды деген шағым естіп келем. Арнайы мамандарды шақырып, құбырларды тексерттім. Нәтижесінде олардың шіріп тіпті жарлайын деп тұрған естідім. Осылайша қызыл жарлықтар қыстан қиналып шығыпты. Ал жазда жағдайды өздері реттеуге кіріскен. Олар ақша жинап, ескі құбырларды жаңасына ауыстыруды шешкен екен. Шаруа өткен аптада басталыпты. Вот видите, вентили, краны. Сейчас поставим новые манометры. И тогда, когда подготовим полностью, произойдет замена, но уже идет за завершение. И во вторник у нас уже планируется опрессовка. Бүгінде істің басым бөлігі атқарылыпты. Жертөледегі құбырлар 100% ауыстырылған. Тек енді ұсақ түйек жұмысты тындыруға жет. Одан соң тұрғындар кезекті мәрте қыстың қамын ойлауға кірісер, яғни алдағы маусымда пәтерлерге жылу жету үшін, оқыс жағдай орын алмасы үшін құбырларды жуып шаят. Шелестеріміз істі шілденің соңына дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Ал бүгінде қала бойынша мұндай шаруа 274 баспанада атындырылыпты. Городе Петропавловске жилой фонд составляет. Петропавл бойынша 1090 үйге жылу беріледі. Қазіргі таңда олардың 4-тен бірі ғана құбырларын тазартқызып, жылыту маусымына дайын екендіктерін дәлелдейтін паспорт алды. Қалғандарында іс аяқталмады, кейбірінде тіпті басталмады. Егер тамыз айының соңына дейін тиісті жұмыс атқарылмаса, бұл баспаналарға жылу уақытынан кеш берілетін болады. Мамандардың сөзінше жылу қыркүйектің соңында немесе қазан айының басында беріледі. Жылудың қосылуы ауа температурасына тікелей байланысты екен. Маржан Қасымбек, Азбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Аққайың ауданындағы екі білім ошағына микроавтобустар сатып алынды. Next маркалы машиналар 18 орынға шақталған. Бір-біреуінің құны 12 миллион теңгеге жуықтайды. Көліктерге газ қондырғысы орнатылған, яғни газелдер жанар жағармайдың екі түр арқылы жүреді. Аудандық білім бөлімі мамандарының сөзінше микроавтобустардың бірі Тоқшын мектеп гимназиясына табысталады, ал екіншісі Шағалалы орта мектебіне беріледі. Айта кету қажет, биыл өңірдегі білім ошақтарына тиесілі автопарктың бір бөлігі жаңартылуда. Оқу ұяларына арналған автокөліктердің 24-ті өлкемізге әкелінді. Алдағы уақытта тағы 19 машина жеткізілмек. Облыс орталығында карантин талаптары күшейтілген уақытта, яғни жұма және демалыс күндері дыбыстық хабар таратылады. Автокөлік шақардың орталық көшелері мен адам көп шоғырланған жерлерді аралайды. Аулалар мен жеке аумаққа кірмейді. Дыбыстық хабар күніне 5 сағат таратылады. Осы аралықта 75 мәрте қазақ және орыс тілдерінде петропавлдықтарға коронавирустың қаупі баяндалады. Індетті жұқтырғандардың соңғы статистикасы жарияланады. Тағы қалалықтарға сақтану шаралары мен дерттің алғашқы белгілері туралы ақпарат беріледі. Жұқпалы індеттің әрі қарай таралуына жол бермеу мақсатында карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырамыз. Коронавирустық инфекция бойынша қосымша ақпаратты көл орталыққа 14-16 нөмірі бойынша хабарласып беруге болады. Спорт жаңалығына кезек берейік. Петропавлдық былғары қолғап шебері Евгений Павлов шілденің 26-сы тұңғыш рет кәсіби рингке шығады. Бұл күні Беларусь астанасы Минскіде өтетін бокс кешінде және аса жеңіл салмақта дебюттік жекпе-жегін өткізбек. Оның қарсыласы бұған дейін профиде бір рет жұдырықтасып жеңілістің кермек дәмін татқан венгриялық Патрик Харват. Еске салсақ, әуесқойлар арасында сәтті өнер көрсетіп ұлттық құрама сапына іліккен Павлов жорда отандық Сүлеймен промоушенс компаниясымен келісім шартқа отырған болатын. Осылайша Геннадий Головкин, Қанат Ислам, Жанат Жақиянов сынды отандық жұлдыздардың ізін баспақ. Қазір спортшы жекпе-жекке қызу дайындық үстінде. Ол екі апта бойы Минскіде оқу-жаттығу жиындарынан өтіпті. Айта кеткен жөн, бокс кешінің тікелей көрсетілімін хабар арнасынан тамашалай аласыздар. Бұл күні Евгений Павловпен бірге рингке тағы жуан жұдырықты 4 қазақстандық шықпақ. Ел намысын қорғайтын ұлдарға жан күйер болайық. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.